Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бірге әдеттегідей бұл мен, Рауан. Короче, бүгінгі видеода өздерің көріп отырсыңдар, қазір біз 12 Тимурға мен және де Мерс екеуміз қарсы шығатын боламыз. Сол үшін сол видео басталмай жатып лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Короче, ол Тимурлар ешқандай оружие, анау мынау алмайды, тек қана Тимур болып кулакпен стенаны ала алады да жүреді. Короче, видео басталмай жатып лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Ал біз ендеше видеомызға кеттік. Damn, I want the line. Always in the north side, chilling with my other guys. You know what it's like. Сегіз оқтық дробаш алғаным жақсы ма или екі вектор алған жақсы ма, қалай ойлайсың? Екі вектор, сегіздіктің ана дальнейший сайлау. Да, вектор іздейік. 90. Болғанда гранит, иә. Еба. Ойын ойнап жатсыңдар ма сендер? А, ойын ойнап жатсыңдар ма? Бля, малсыңдар ғой. Е, мал. Блять. 13 аптечка. Ай, бізге беріңдерші аптечка. Ноль вообще, ноль. Екеу таптым. Шақ, білмеймін. Шек. Е, сенде броня неш? Мына жақта броня жөндейтін бар. Үш, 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 үш. Мына жақта броня көтеретін бар. Е, мына кімнің стенасы мынау? Қатармен тұрыңдаршы деп отырмын ғой, е. Қатармен тұрыңдар деймін. Ле. Мынау кім, мынау қайсысы, мына қара бадасы киіп алған? Иньян маскасы бар ма? Мынау кім, жасыл киіп алған? Арт қарашы, не маған қарап тұрсың? Кім мынау құлаған? Е, Соник, келін, Соник, келін. Соник. Е, қатармен тұршы, айтшы, айтшы аналарға. Қатармен тұрыңдаршы. Қойма, не қоймаңдар, флаг қоймаңдар. Қоймаңдар. Флаг қоймаңдар. Қатармен тұрыңдар. Қатармен тұрыңдар. Оружие бар, басын, басын. Бірден. Басын. Болды. Иә, Тұрыңдар. Именно саған. Тұрыңдар. Босай, Мерс. Все, все. Ебать, телефон лагать етіп кетті мына. Біреуіміз маған айырып тастаймын, ал не істейсіңдер ал деп. Е, қарадым. Мынау орта айтып ба? А? Орта. Не, Е, қарсылас. Қойма стенка не. Е, стена қойма. Аяқта ән жүріп, е, болмаңдар. Так, болды, тыныш тұрыңдар. Короче, осы е. Кім қойды? Кім қойды мына стенаны? Ой, стенаны. Болды, болды. Болды, неха, неха. Эмоция емес? Короче говоря, осы біз, мен және де Мерс, осы екеуміз осы 10 қанша, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, 11, 11 оңбағанға бүгін біз сазайларын беретін боламыз. Короче, 11 Тимурға қарсы шығатын боламыз осы Мерс екеуміз. Олардың қолдарында кулак и стена бар, болды, басқа еш нәрсесі жоқ. Ал біз болса любой оружиемен любойынша көттерін айыратын боламыз. Все, короче, сендерге ұнап жатса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Все, Е, кетті. дайынсыңдар ма? Дай, басталды. Ай, б. Мина қойма, мынау. А, қойма. Жоқ, мен оған жоқпын. Е, мина қоймаңдар. Е, малда қайсысы мина қоймақ? Е, мына қосал. Бля. Не болды? Шығатын түрлері жоқ, мына стенкаға тығылып жүр вообще болады. Открыто вообще ойнамайды. Тоны, тоны, тоны. Е, тоқта, тоқта, тоқта. Тоқта. Е, құтқар, құтқар мені. Ормандар е, Рауан. Е, маған Рауан зажимать етті ғой. Неше түсірейін? Өйтемін мен. Неше түсірейін ба? Е, лечащий алайық Рауан. Көтерді ме? Так, білмеймін, әйтеуір осындай болып жатыр. Мал десе қараса маған қарай келмей. Сор, бля. Кім атып жатыр? Е? Айналайын, шықпам. Бір оңбағанның соңынан қуып жатыр едім. Кім? Ей, ол не, ол Орман бар, е. Е, көтеріп жатыр Рауан аналар. Е, Көтергізбе, е. Е, ол Рауан. Көтермесін ше. Тимур Көтеріп алды ана пидор. Тимур өлтіріп тастады дейді оны. Тимур өлтіріп тастады. Е, мен баса бердім оны. Неше бере? Заебал, акада рукоятка да жоқ. Прицел да жоқ қой. 200 мың. Мерс адам емессің дейді саған. Е, атып жатыр Рауан ана оружие алып. Е, кім атып жатыр артта? А, атып жатқан жоқ па? Жестко ұрады ғой, е. Зачем сила? Кел, жүгір. Ей, Айып кеткен. Ой, Рауан. Уайттың басы түзеле берген ем. Уайттың мен өлтіріп тастадым, басы қадатса. Айып кеткен. Е, түзеле берген ғой, сені арқаны қуалап. Бля, пинг менде. Менде де жоқ сол аптечка. Зонаны қарасайшы. Капец, аналар өлмейді ғой Рауан. Минус. Давай, дай. Бля, аптечка жоқ бұнда. Дарби, дарби. Хорош. Е, мерз, мерз. Ей, лечащий, лечащий. Е, маған атшы. Мен неше түсірейін ғой? Ач. Мал, ол, ол. Е. Әкел. Е, мал. Әкел болды. Я толды, толды. Толды. Дайвать етеміз дейді. Е, маш. Ой, Рауан да айып кете берді. Мә онда. Давид етесің ма? Тауламай, Рауан. Мә, давид етесіңдер ма? Мына, кім яқын жоқ, Рауан. Кім яқын жоқ, мына. Ұятсызбын мен ал, не істейсіңдер ал? Мына ойын ойын мен. Е, мерз қоймаймын мен ал, е. Бір адам зорлайық дейміз. Иә, зорлайық та. Е, гранат лақтырып жатыр аналда. Рауан. Лақтырмасын, е. Бля, мал. Е, атып жатыр анау. Кім атып жатыр? Білмеймін мынау. Мен никтеріне қарап жүремін. Ш. Бля, зона қысылған что? Айбар, ал, зона қысы сені. Е, өмір. Давай, мен біреу жоқ. Давай, давай, давай. Брат, жаңағында өліп қалдым мен тағы да. Зона, зонадан емес, не Free Fire не істеп жатыр, баг па, бір нәрсе ғой мынау. Сразу умер қылып жіберіп жатыр мені. Мал да. Бля, короче, білмеймін. Жаңа да дәл сондай болды, болды, видео аяқталды. Все, короче, видео ұнаса, видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Все, давайте.